Әсемгүл болашақ қаржыгер, яғни Ақтөбедегі жоғарғы оқу орындарының бірінің студенті. Еңбек нарығындағы қаржыгерлерге сұраныстың жоқтығын естігелі бері студент шаштараздыққа баулайтын курсқа еліп жүр. Әдемілікті жаны ғұмар ол болашақта сұлулық салонының иесі болғысы келеді. Шаштараз мамандығын адамдардың, клиенттердің маған әдемі қылып, шаштарының әдемі болып жүргендерін мен өзіме қатты ұнайды. Сол себепті мен осын шаштаразды оқып жатырмын. Шаштараздар тырнақ әрлеушілер. Кірпік өсіретін, бетке күтім жасайтын мамандар бүгінде сұранысқа ие. Өткені күннен күнге сұлу болудың сан алуан тәсілдері шығып жатыр. Оларды оқытатын оқу орталықтарының да жұмысы қазіргі күні қызып тұр. Әр курстағы оқу бағасы бар болғаны 25 мың теңге. Мамандықты меңгеріп, келушілердің көңілінен шықсаңыз, тасыңыз бірден өрге домалайды. Ал көпшіліктің көңілінен шығу үшін жайдары мінез керек дейді оқу орталығындағы мамандар. Я сеніміне кіру керек, обязательно сол сеніміне кіру керек, ең бірінші. Сосын любой положение болған, любой жағдай болған, әртүрлі жағдай болғанда, одан қалай шығу керек, қалай шығу керек. Тек білдіріп тұрсайтында болады ғой, шаш қиылатын, дұрыс болмай қалатын, көңілінен шықпай қалатын, сол кезде қалай да оның көңілінен шығу керек. Жоғарғы оқу орнының мамандығын алып шығу үшін жылына 500 мың теңге төлеп, диплом алған түлектердің көбі жұмыс таба алмай жүр. Сондықтан мамандық таңдап жүрген жастар әсемдік салондарында жұмыс жасайтын хас шеберлердің айына кем дегенде 200 мың теңге табыс табатынын ескерткіміз келеді. Қапы қалмаңыз, қызмет көрсету саласы әлі де болса, кәсіби мамандарға зәру.